Енді бұдан бұлай тестті үйде отырбақ тапсыруға болады. Ауылдағы оқушылар қала мен аудан орталығына сабылмай ақ сынақ тестті үйде тапсырып, өз бақтарын сынап көре алады. Мұндай мүмкіндікті отандық стартаперлер ұсынып отыр. Жаңа платформаны бірнеше жас маманнан тұратын топ құрған, бастаманың жай жапсарымен тілшіміз Қорған Төреғожа танысып қайтты. Мирас Баймырза, Назарбаев университетінің магистранты, тест тапсыратын жаңа платформаны құрастырған жігіттердің бірі. Сайттардың тиімділігі балалар сынама тесті үйде отырып-ақ тапсыра береді. Ол үшін тек қана компьютер керек, немесе смартфондардың қолдарына алып, жаңағы сайтқа кіріп, пайдаланып тест тапсыруға мүмкіндігі бар. Мысалы, бұрын қалай болатын? Тест тапсыру үшін жаңағы ауылдық балалар, оқушылар аудандық орталықтарға немесе қалаға барып, бір мектептерге кіріп, жаңағы тест орталықтарына барып, ақшасын төлеп, тест тапсырады. Ондай болмас үшін, мысалы, олар жаңағы сайтқа кіріп, бірден тест тапсырып, нәтижелерін ала алады. Айтқандай ақ, оқушылар тесттің нәтижесімен қоса жіберген қателерін де көре алады. Сайттың ерекшелігі де осында. Тағы бір артықшылығы жаңа платформа автоматты түрде сұрақтардың өзінде сұрыптап береді. Сайттың өзі тесттің сапасын тексеріп, жақсы тесттерді қалдырады да, жаман тесттерді алып тастайды. Тест құрастырушылар бізде жаңағы мектепте тәжірибесі мол мұғалімдер. Дегенмен тест құрастыру бұл жеке бір сала. Сол саладағы жаңағы тест құрастырушылар тесттерін жүктейді де сайтқа, сайт өзі сұрыптайды. Яғни ақылға қонбайтын немесе мектеп бағдарламасына сай емес сұрақтар болмайды. Ең алдымен сапаға мән беріліп отыр. Хош, қазір сайтта Назарбаев зияткерлік мектебіне қабылданатын талапкерлерге арналған тесттер бар. Бірегей білім ордасында оқу үшін мына төртем. Қайталап айтайық, бір мезетті дүниеге келген бір үйдің төртемі бүгінде көз майларын тауысып тестке дайындалып жүр. Бұл орайда жаңа сайт ағалық арындастар үшін тым қолайлы болған. Тест тапсырған соң қателерімді тексеріп, сол бойынша жұмыс жасай алатын болдық. Сайттың біз үшін тиімділігі осында. 20 тапсырмаға 40 минут беріледі. До того, как я пользовался сайтом, сайт арқылы сынама тест тапсырғанға дейін математика пәнінен бағам көңіл көншітерлік болмады. Сынақ тапсыра отырып, қателерімді байқай бастадым. Оқып бағамды түзеттім. Кейін оң нәтижені көрдім. Қазір төртеуімізде Назарбаев зияткерлік мектебіне бармай-ақ, сынама тестті үйде тапсырып, дайындалып жүрміз. Сайтқа негізінен Назарбаев зияткерлік мектебіне оқуға түсуге ниеттенген оқушылар үшін тесттер жүктелген. Осы күні 1500 адам қолданатын бірегей жүйеге алдағы уақытта ұлттық бірыңғай тесттің сұрақтарында енгізу жоспарланып отыр. Қорған Төреғожа, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Астана.